қош келдіңіздер. Біздің кезекті сабағымыз сан тізбегі арифметикалық және геометриялық прогрессиядар деп аталады. Жай біз сан тізбегі туралы білеміз. Сан тізбегі қандай бір заңдылықтар бойынша жазылған сандардан тұрады. Сан тізбектердің ең басты мысалдар ретінде біз арифметикалық прогрессия және геометриялық прогрессияны келтіріп отырмыз. Егер де жаңа берілген а бір а екі, а үш а төрт, а н тізбегі айырмасы д тең арифметикалық прогрессия болса, онда жаңағы енші мүшесінің формуласы деп аталатын а н тең а бір қосылған н минус бір д деген формула орындалады. Және де бұл жерде арифметикалық прогрессияның тізбектелген үш мүшесі үшін ортаңғы мүшесі шеткі екі мүшесінің қосындысының жартысына тең, немесе 2 ан тең ан минус 1 плюс ан плюс 1 болады деп. Оны жаңағы былай да жазып көрсету болады біз. Ан тең ан минус 1 плюс а н плюс 1 бөлінген 2 түрінде, ортаңғы мүшесі шеткі екі мүшенің арифметикалық ортасы түрінде. Сондай ақ алғашқы н мүшесінің қосындысы с н тең 2 а 1 плюс н минус 1 де бөлінген 2 көбейту н формуласы бойынша есептелінетін болады. Мұндағы с н деп отырғанымыз алғашқы н мүшесінің қосындысының формуласы с н тең а 1 плюс а 2 плюс деген сияқты плюс а н. Бұл жерде арифметикалық прогрессия дегеніміз соңғы мүшесі өзінің алдындағы мүшеден белгілі санмен артып отыратын осындай қасиеті бар тізбекті біз арифметикалық прогрессия деп атайтын боламыз. Екіншіде геометриялық прогрессия. Геометриялық прогрессия дегеніміз тағы да тізбектің маңызды бір мысалы болып келеді. Бұнда соңғы мүшесі өзінің алдындағы мүшеден белгілі санмен еселеніп отыратын болса, мұндай тізбекті біз геометриялық прогрессия деп атаймыз. Жаңағы еселеніп отыратын санды геометриялық прогрессияны еселік деп атаймыз. Егер де b1 b2 vn тізбегі еселігі q-ге тең геометриялық прогрессия болса, онда төменгі формулаларды біз қорытып шығарамыз. Енші мүшесінің формуласы мында vn тең b1 көбейтілген q-дің n минус 1 дәрежесіне тең болады. Мынау геометриялық прогрессияның тағы да тізбектелген үш мүшесіне қатысты формула. Онда тізбектелген үш мүшесі дегеніміз v n v n плюс 1 алдында v n минус 1 n минус 1 n-ші n плюс 1 мүшедер ол тізбектелген үш мүше болады деген сөз. Тізбектелген үш мүшенің ортаңғысы шеткі екеуінің геометриялық ортасына тең болады. Бұны біз мына түрде беруге болады. Немесе екі жағынан түбір алатын болсақ, онда v n тең түбір астында v n минус 1 v n плюс 1-дің көбейтіндісі болады. Немесе ортаңғы мүшесі шеткі екі мүшенің геометриялық ортасына тең болады деген формула. Соңында келтіріліп отырған формула бұл алғашқы n мүшесінің қосындысының формуласы. Енді осы соңғы формуладан пайдаланып біз бұнда шектеусіз кемелі геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысының формуласын қорытып шығарамыз. Егер мұнда геометриялық прогрессияның
еселігі немесе оның модулы бірден кіші болатын болса, модулы бірден кіші деген мына теңсіздікті қанағаттандырып отырса, онда бұл прогрессия шектеусіз кемел прогрессия болады. Және шектеусіз кемел прогрессияның мүшесі жаңағы нөлге таман ұмтылатыны, және ең шексіздікке қарай ұмтылған кезде нөлге ұмтылатын түсінікті. Бұл жерде жаңағы q бірден кіші немесе мына теңсіздік орындалып тұратын болса, бұл прогрессия үшін болғанда лимит ве ең шексіздікке қарай ұмтылғанда бұл нөл болуға тиісті. Жа, осы қасиетті пайдаланып, біз жаңағы геометриялық прогрессияның ең үш мүшесінің формуласы мына түрде ол тең S деп есептелінеді. Барлық мүшесінің қосындысы деген сөз, ең шексіздікке қарай кеткенде бұл шектеусіз кемелі геометриялық прогрессияның барлық мүшесінің қосындысын S деп есептейміз. Бұл B1 бөлінген 1 минус Q түрінде есептелінетін болады. Жа, бұл жерде бұны біз жалпы мүшенің формуласынан шығарып аламыз. Себебі жаңағы бізде жоғары келтірілген геометриялық прогрессияның ең үш мүшесінің формуласы Sn тең B1 көбейтілген Q-дің n дәрежесі минус 1 болған. Және астында Q минус 1 деген формуланы шығарып алғанбыз біз. Енді осы формулаға ең шексіздікке қарай ұмтылғанда шекке келтірсек, онда лимит S ең шексіздікке қарай ұмтылғанда Sn тең лимит ең шексіздікке қарай ұмтылғанда V1 Q-дің n дәрежесі минус B1 болады да, бөлінген Q минус 1 болады. Жа, B1 Q-дің n дәрежесі дегеніміз ол V n плюс 1 деген сөз. Тең бұл жерде біз лимит ең шексіздікке қарай ұмтылғанда V n плюс 1 минус B1 болады. Астында Q минус 1 болады. Жоқ, орда айтқанда VN ең шексіздікке қарай ұмтылғанда 0. Сондықтан ең шексіздікке қарай ұмтылғанда VN плюс 1 дегеніміз 0-ға тең есептелген деген сөз. Сондықтан бұл тең минус V1 Q минус 1. Біз минус таңбаның бөліміне қарай түсіріп жіберсек, онда жаңа V1 1 минус кеу түріне келеді. Бұл дегеніміз S. Шектеусіз кемелі геометриялық прогрессияның барлық мүшесінің формуласы мынандай ықшам формула бойынша есептелінеді екен. Қосыңыз. Енді есептерге келейік. Арифметикалық прогрессияның алғашқы 10 мүшесінің қосындысын табыңдар деген есеп. Мұнда A2 тең 7, A4 тең 11. Біз алғашқы 10 мүшесінің қосындысын табуымыз керек. Ол дегеніміз бізге S 10-ды тап деген сөз. S 10 бұрымда бойынша 2 A1 плюс 10 минус 1 D дегеніміз бұрымда бойынша 9 D көбейту 10 бөлінген 2 деген формула бойынша. Немесе, мында қысқарады 5. 10 A1 плюс 45 D. Деген формула келтіре аламыз. Біз жерде A1 деген табуымыз керек. A1-ден табу үшін біз берілген шартты пайдаланамыз. Берілген шарт бойынша A2 дегеніміз A1 плюс D. D
тең жетіге тең. Және А4 дегеніміз А1 плюс 3Т тең 11. Және мұна жүйені шешу арқылы біз А1 мен дені бір мәнді табыламыз. Екінші теңдіктен біріншісін азайтып жіберейік. Сонда 2Д тең 4 азайтсақ, онда 2D тең 4 болады, D тең 2 болады. D тең 2 болса, бірінші теңдікке қоямыз. A1 тең 5 болатында көрсетеміз. Бұл нәтижені апарып қойсақ, тең 10 көбейтілген 5, 50, 45 көбейтілген 2, 90 тең 140. Бұл арифметикалық прогрессияның алғашқы өнімшесінің қосындысы 140-қа тең болады екен. Енді келесі есепті шығарайық. Енді есеп шығарамыз. Арифметикалық прогрессияның 10 өнімшесінің қосындысын табуымыз керек. Жәбіз бұл жерде S10 ды мына түрге келтірейік. S10 тең A1 плюс A2 плюс A3 плюс A4 плюс A5 плюс A6 плюс A7 плюс A8 плюс A9 плюс А 10 десек тең. Арифметикалық прогрессия бізде А 5, А 6-ның қосындысы 11. Олай болса жаңағы А 4, мына индекстердің қосындысы тең, мүшелердің қосындысы тағы да 11 болуға тиісті. Мысалы, бұл жерде А 4 пен А 7 11 болады. А 3 пен А 8 А2 менен А9, А1 мен А10. Барлығы 11 кетен. Сонда 1, 2, 3, 4, 10 мүшені екектен топтаймыз. Тең 5 топқа бөлінеді, әрғайсысы 11 кетен. Тең 55 кетен. Бұл жерде жалпы жаңағы арифметикалық прогрессияның бір қасиеті. Ондағы мүшелерінің қосындысы тең, кез келген екі мүшенің қосындысы өзара тең болады деген. Жаңағы сияқты мысалында А, К, плюс А, М десек, бұл тең болады. А, К минус К плюс L плюс А E минус L. К плюс M екен индекстердің қосындысы. Осы заңдылықты біз бұл есеп шешуге пайдаландық. Екінші есеп минус 7, 11, 29 және минус 3, 11, 25 деген 2 арифметикалық прогрессия беріліп отыр. Жалпы мүшелерін формуламен жазыңды, әр дейді жеке-жеке. Жәбі жерде бізге берілгенді формула түріне келтіретін болсақ, бізге А1 тең минус 7, А2 тең 11, А3 тең 29. Жабылардың айырмасы D тең болу керек. D тең тізбектілген екі мүшені, жаңағы айырма дегеніміз, тізбектілген екі мүшенің соңғысынан А2-ден А1-ды азайтқанға тең болу керек. Және де А3-ден А2-ні азайтып табуға болады. Жа біз
11-ден 7-ні азайтсақ, 11-ден минус 7-ні азайтамыз. Ол 11-ге 7 қосылады деген сөз. 18. 18. Ол А2 мен А1 үшін 18. Сол сияқты 29-дан 11-ді азайтсақ, тағы да 18. Сондықтан бұл прогрессия, арифметикалық прогрессия болатын біздер елде отырмыз. Сонда айырмасы 18-ге тең. Бірінші мүшесі 7-ге тең. Сондықтан бұл прогрессияның жалпы мүшесінің формуласы А-Н тең А-1 плюс Н минус 1 Д болуға тиісті. Біз А-1-дің орнына минус 7-ні қоямыз. Плюс Н минус 1 Д-нің орнына 18-ді қоямыз. Тең. Минус 7 плюс 18 N минус 18 тең 18 N минус 25. Немесе ол дегеніміз А N. Мына формула бойынша бұл прогрессияның жалпы мүшесін таба алады екенбіз. Енді екіншісіне келейік. А есепте біз Б деп қояйық. Б есепте бізге А1 тең минус 3 А2 тең 11 А3 тең 25 деп беріп отыр. Жайында осы прогрессия үшін жайығы біз Д-ні есептеп көрейік. Д-тен А2 азайту минус 3. 11 азайту минус 3. Бұл тен 14 дегіз. 14. Және бұл арғырай А3-тен А2-ні азайтсақ немесе 25-тен 11-ді азайтсақ та соң келіп жатыр. Сондықтан бұл арифметикалық прогрессия. Және оның айырмасы 14-ке тең екенімізге көрсетіп отыр. Енді бұның енші мүшесін формуласын жазамыз. А N тең А1, А1-дің орнында минус 3 плюс N минус 1 D. D-нің орнында бізде 14. 14 тең минус 3 плюс 14 N минус 14 тең. 14 N минус 17. Немесе бұл арифметикалық прогрессияның енші мүшесінің формуласы А N тең 14 N минус 17 деген формула бойынша беріледі екен. Үшінші есебіміз геометриялық прогрессияның алғашқы мүшесі мен еселігін анықтаңдар дейді. Геометриялық прогрессия бұл жерде V3-тен 2. V3 дегеніміз V1 Q квадрат енші мүшесі формуласы бойынша үшінші мүше V1 Q квадрат тең 2 деген сөз. B5 дегеніміз B1 Q 4 дәреже тең 8. Бізге B1Q деген екі айнымасы бар, мынандай жүйе берілді деген сөз. Біз екінші теңдікті бірінші теңдікке мүшелеп бөлейік. Мүшелеп бөліп жүрейік. Сонда B1 мен B1 қысқарады, Q квадрат бұдан Q квадрат тең 4 шығады. Q квадрат тең 4-тен біз табатынымыз Q тең плюс минус 2 олады. Q плюс минус 2. Q квадраттың орнына біз 4-ті қоямыз. Сонда B1 көбейтілген 4-тен 2 олады. B1 2-тен 1-ге тең болады. B1 тең
екіге тең болады. Сонда бұл жерде бұл жаңағы b бір тең 2, q тең 2 деген бір прогрессия бір болады. Және b бір тең 2, q тең минус 2 деген екінші прогрессия жоғарғы есептің шешімі болады екен. Енді бізге V2 қосылған V3 тең 7. V2, V3-тердің барлығын n-ші мүшесінің формуласы бойынша B1 Q арқылы өрнектейміз. Сонда B1 Q плюс B1 Q квадрат тең 7 деген сөз. Бұл V2, V3 екен дейміз. Екінші теңдіктейміз. V1 Q квадрат V3-тің орнына, V4-тің орнына V1 Q 3 дәреже тең 49 болады. Мынандай екі жүйеге келеміз. Біз біріншіні екіншіге бөлейік жоғарыдағыдай. Сол кезде біз екіншіден үстінен жаңағы былай қарай бөлейік деп отырмыз, астыңғысын үстіңгісіне қарай. Сонда V1 Q плюс B1 Q квадрат дейікті. Жақсының сұртына Q-ді шығар жүрейік. Оны бөлеміз. B1 Q плюс B1 Q квадратқа тең 49 бөлінген 7 болады. Соңғыдан Q-ді жақсының сұртына шығардық. Мұнда бірдей көбейткіш қысқарады. Q тең бұлын Q тең 7-ге. Q-дің орнына 7-ні қойсақ, B1-ді жақшаның сыртына шығарып жүреміз. Бірінші теңдіктен B1-ді жақшаның сыртына шығарамыз. 7 қосылған 7-нің квадрат 49. 49 тең 7-ге. 56 B1-ден 7 бөлінген 56 немесе 8-ден 1. Сонда бұл B1-ден 8-ден 1, Q-ден 7 деген бір ғана геометриялық прогрессияны анықтайды екен. Төртінші есеп, 5 және 25 сандардың арасына осы сандармен бірге геометриялық прогрессияның прогрессия құрайтындай етіп жетімші орналастырыңдар дейді. Бұл деген сөз бірінші мүше 5-ке тең деген сөз. Бұлардың арасындағы жетімші болғандықтан олар 2-ден 8-ге дейінгі мүшедер. 8-ге дейін мүшедер болады да. V9 тең 25 деген сөз. Осыдан біз геометриялық прогрессияның еселігін тауып алуға тиістіміз. Геометриялық прогрессия құрайтындай етіп жетімші орналастырыңдар. Біз енді бірінші мүше белгілі еселігін тапсақ геометриялық прогрессияның, онда кез келген мүшеміз жазыламыз. V9 дегеніміз B1 көбейтілген Q-дің 8 дәрежесі. B1 мен V9-дің орнына берілген мәндерді қояйық. Сонда 25 тең
бес көбейтілген Q'дың 8 дәрежесі. Бұдан Q 8 дәреже дейм. 5 дегеніз. Сонда Q тең бұдан. Q тең 8 дәрежелі турасында 5 болады. Сонда біздің енші мүшен бұрынасы V. Ен тең. B1 5 көбейтілген. 8 дәрежелі турасында 5-тің. N минус 1 дәрежесі. Енді біз N орнына жаңағы N тең 2 3 4 5 6 7 8 деген мәндерді беру арқылы V2, V3, V4, V5, V6, V7, V8. Мүшелердің қай-қайсын табамыз. Мәселен, N орнына 2-ні берсек, V2-ден 5 көбейтілген 8 дәрежелі турасында 5-тің өзі болады. Сол сияқты B 3-тен 5 көбейтілген 8 дәрежелі турасында 5-тің 3 минус 1 квадраты болады. Бұл деген сөз 5 көбейтілген 4 дәрежелі турасында 5 болады деген сөз. Осы сияқты біз кез келген. Мәселен, мысалы V7-ні тауып көрейік біз. Барлығын есептей аламыз. V7-тен 5 көбейтілген 8 дәрежелі турасында 5-тің 6 дәрежесі болады. Бұл деген сөз 5 көбейтілген 5-тің 8-ден 6 дәрежесі. Немесе 5 көбейтілген 5-тің 4-тен 3 дәрежесі. 4-тен 3 дәрежесі. Немесе 5 көбейтілген 4 дәрежелі турасында 5-тің 3 дәрежесі, немесе 25 деген сияқты есепте аламыз. Келесі есепке назар аударайық. Қатардың қосындысын табыңдар дейді. Сол жерде 1, 3-тен 1, 9-дан 1, 27-тен 1 дегендер геометриялық прогрессияның мүшелері болатыны көрініп отыр. Олай болса бізге B1 тең 1, V 2-тен минус 3-тен 1, V 3-тен 9-дан 1 деген шектеусіз кемелі геометриялық прогрессия берілді деген сөз. Біз бұдан Q-тен V 2 бөлінген B 1 тізбектілген 2 мүшенің, кез келген тізбектілген 2 мүшенің соңғысын алдыңызды өсік еселік шығады. Сонда біз минус 3-тен 1 бөлу 1 тен 3-тен 1. Бұл 9-дан 1-ді минус 3-тен 1-ге өсікті. Минус 3-тен 1. Минус таңбалы. Минус таңбалы 3-тен 1 шығады. Минус 3-тен 1. Бұлатын шектеусіз кемелі геометриялық прогрессия екен. Өйткені жаңағы Q модулы дегеніміз тең минус 3-тен 1-дің модулы ол 3-тен 1-ге дейін. Сондықтан бұл 1-ден кіші еселіктің модулы 1-ден кіші болатын геометриялық прогрессия. Шектеусіз кемелі геометриялық прогрессия болады. Жаңа оның барлық мүшелерінің қосындысын табатын формула S тең
B, 1 бөлінген 1 минус Q деген формуланы біз жоғарыда дәлелдегенбіз. Осы формула бойынша B, 1-ге тең 1 минус Q, 1 минус 3-тен 1 болады, 1 плюс 3-тен 1 болады, тең 1 бөлінген 3-тен 4. Немесе бұл 4-тен 3 деген сөз. Бұл прогрессияның барлық мүшесінің қосындысы 4-тен 3-ге тең болады екен. 6-ші есеп. Арифметикалық прогрессияның 8-ші мүшесі 60-қа тең. Егер A, 1, A, 7, A, 25 мүшелері геометриялық прогрессия құрайтын болса, осы прогрессияның еселігін табыңыздар. Жай бірінші есептің шартын жазып алайық. 8-ші мүше 60-қа тең бізде арифметикалық прогрессияның. Бұл деген сөз A 8-тен 60 деген сөз. Ал A, 1, A, 7, A, 25 дегеніміз геометриялық прогрессияның тізбектілген мүшелері деп көру керек, прогрессия құрайтын үш сан. Олай болса, ортаңғысы шеткі екеуінің геометриялық ортасы болуға тиісті. Екінші есептің екінші шартын біз жазыламыз. A 7-тен түбір астында A 1 көбейтілген A 25. Біз табымыз керек. Геометриялық прогрессияның еселігін табуымыз керек. Геометриялық прогрессияның еселігі деген нәрсе бізге таптап отыр. Q. Q неге тең дегенде, Q тең A 7 бөлінген A 1 болуға тиісті. Біз A 7 мен A 1-дің бөліндісін табуымыз керек. Достыларды A1 мен D арқылы өрнектейік арифметикалық прогрессия болғандықтан бұлар. Жаңағы A8 дегеніміз A1 плюс 7 D тең 60 деген сөз. A7 дегеніміз A1 плюс 6 D. Біз мына теңдіктің екі жағын квадраттап жүрейік, онда A7-нің квадраты болады. Бұл дегеніміз A1 мен A25-тің көбейтіндісіне тең. Сондықтан ол A1 көбейтілген, A1 қосылған 24 де болу керек. Квадраттайық, A1 квадрат плюс 12 A1 де плюс 36 D квадрат тең болады A1 квадрат плюс 24 A1 D. Теңдіктің екі жағындағы бірдей таңбалы A1 квадрат пен A1 квадрат екеуі жойылып кетеді екен. 24 D квадрат 12 24 A1 D одан 12 A1-ден келесі жағын шығарып азайтамыз. Сонда 12 A1 D шығады. Немесе 12 A1 D тең 36 D квадрат. Біз бұдан A1-ді тапсақ, A1 тең 36 D квадратты 12 D-ге бөлеміз. 3 D болады. A1 тең 3 D. Бұл алынған нәтижені біз бірінші теңдікпенен жүйе болдырып алайық. Немесе бірінші теңдіктегі A1-дің орнына апарып қояйық деген сөз. Сонда 3D плюс 7 D тең 60 болады. Бұл дегеніміз 10 D тең 60 D тең 6 деген сөз. D тең 6 болса, A1 тең 3 де. Онда A1 тең 18. 18.
Енді біз абырды таптық, енді а жетін есептеуіміз керек. Кюді табу үшін. А жеті дегеніміз. Абыр қосылған 6-де. 6-де. Тең. 18. Қосылған. 6-де. 6 көбейтілген 6 ол. 36. Тең. 50. 4. Жай жоғарда айтқанымыздай. Күйе тең. А жеті бөлінген абыр немесе 54 бөлінген 18 тең 3 болады екен. Есептің жауабы күйе тең 3. Осымен есептің жауабына келдік. Жаңағы А1, А7, А25 арқылы пайда болатын геометриялық прогрессия еселігі B1 тең A1, ол 18-ге тең болатын. Және еселігі 3-ге тең болатын геометриялық прогрессия болатын анықталды. Осымен кезекті сабағымызды аяқтаймыз.